Бүгде операциялық жүйелерге ашылған терезе, Android пен iOS қарналған қосымшалар 10-шы Windows-ға орнатылады. Есін қадағалау, қосымшалар рұқсатсыз басқа сайттармен байланыс орнататындығы анықталды. Стив Джобс қарсы болған еді. iPad-тар стилуспен жабдықталады. Армысыздар, бұл Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарды Microsoft демократиялы болып келеді деген ақпардан бастаймыз. Мұндайда керемет болады екен. Бәсекелестік деген қайда тіпті корпоративті принциптерде ескерілмейтін болған ба? Build 2015 конференциясында Microsoft мамандары бұрын соңды болмаған мәлімдеме жасады. Бағдарламалық қамту мен электроника құрастырушылары әуел-сәуелден бағдарламаны тек өз өнімдеріне жазатын еді. Өйткені бәсекелестік қағидаты бар. Алайда Microsoft қалыптасқан заңдылықты ескермейтіндігін көрсетті. Мәселен, Android пен Alma операциялық жүйелеріне жасалған бағдарламаны Windows 10-ға орнатуға болады. Ол үшін құрастырушылар күш салып, кейбір бағдарламалық кодтарды терезелі жүйеге бейімдеу керек. Windows смартфондарға тіпті Android жүйесі енгізілген, яғни сол кодтарды өзгертумен өз айналысады. Айтпақшы, Redmond-тықтар жүйесі әлі нарыққа шығарылған жоқ, алайда кейбір құрастырушылар бастаманы қолдап отыр. Мәселен, танымал Candy Crush-ты жасаған King компаниясы iOS қосымшаларын Windows 10-ға арнап өзгертіп жатыр. Конференцияда сөз болған тағы бір жаңалыққа тоқталсақ, Internet Explorer браузерінің ізбасары анықталды. Оған Microsoft Edge деген атау беріліп отыр. Одан басқа корпорация құрастырушыларға тағы бір жеңілдік ұсынуда. Office 2016 кеңселік жиынтыққа қосымшалардың кейбір функцияларын енгізуге болады. Мысалы, қолданушылар Uber такси туралы ескертуді Outlook күнтізбесіне белгілеп қоя алады. Тачскрин саусақтарға арналған. Стив Джобс осылай санаған еді. Ол компьютерлік планшеттерде стилусты қолдануға түбегейлі қарсы болған адам. Бірақ қазір заман өзгергенін айту керек. Желіде жаңа iPad планшеті туралы кейбір мәліметтер пайда болған. Атап айтқанда, Алма құрылғысының сызбасы желге орналастырылыпты. Әрине, ақпар бейресми болған соң бұған сену қиын, бірақ планшеттің пішіні осындай болатын анық. iPad Pro-ның экран диагоналі 2.9 дюйм. Force Touch функциясы басу күшіне байланысты әрекет ететіні белгілі. Apple Watch құрылғылар осындай экрандармен жабдықталған. Одан басқа құрылғыны NFC модулімен жарақтандырады. Бәрінен бұрын осы гаджетпен Bluetooth стилус жеткізілет деген хабар елді елең еткізді. Енді ресми мәлімет күтуге тура келеді. Есінің рұқсатынсыз Android қосымшалары қайда барып не істейді екен? Компьютерлік қауіпсіздік саласындағы француз зерттеушілері осы сұрақтарға жауап іздеп көрді. Зерттеу нәтижесі көрсеткенде қосымшалардың көбі тыңшылық әрекетке баратын көрінеді. Google Play-дегі қосымшалардың көбі есіне қарсы. Белгілі болғаны олар 250 мың түрлі мазмұндағы сайтпен өздері байланыс орнатады екен. Көбі аз сайтқа тәуелді екендігі анықталса, кейбірі 500 сайтпен, одан мықтылары 2000 сайтпен өздері байланыс орнатады. Барлық бағдарламалардың үштен бірі қолданушының сыртынан бақылау орнататын сайттарда қалайтын көрінеді. Осыдан жасыл роботқа арнап, деген қосымша жасаушылардың арам пиғылы туралы ойлануға тура келеді. Бұл жағдайда 4.1 үлгісіне арналған қосымшалар тексерілгенін айту керек. Мүмкін Android-тің соңғы үлгілері қорғалған шығар. Қалайда сыртымыздан көз барын ұмытпаған жөн. Фотосуретке қарап адамның жынысы мен оның жасын анықтайтын сервис танымалы болатысты. Microsoft құрастырушыларының қолынан шыққан сайтқа кірушілер қатары артып келеді. Бірақ бұл жағдайда бір гәп барын айту керек. How.net сайтын қолдану ережесінде қолданушылардың суреттері сақталмайды делінген. Ал лицензиялық келісімді оқып, оның мазмұнына үңілгендер керісінше дабыл қағып отыр. Олар анықтағандай, How.net қызметін қолданған адамның суреттерін Microsoft еншілес компанияларына бере алады екен. Туындылардың көшірмесін жасап, тарату заңға қайшы келмейді. Қызықты сайт деген осындай болады. Мобильді болыңыздар, хай-тек әлемінің жаңалықтарын жіберіп алмаңыздар. Ал Пронет бағдарламасының әрбір шығарылымын 24 кезде арнасының сайтынан табасыз. Келесі жүздескенше онлайнда бір болайық.